Ассалаумалейкум қазақ елі. Мына өзіңіз көргендей бүгін мына осы Шымкент қаласындағы мына сізорда үш активист, төрт активистімізді жаңа соттап осы жерде дағы апелляцияға дейінгі уақытта жататын жатыр қазір. Мына біздің қазіргі мәселемен түйенің мынау билікте отырған жаңағы билікшілері мынау Шымкент қаласындағы біздің сотымыз сот дейміз ғой, сот дейміз, олар жаңағы сол жаңағы биліктің бұл тұсында ойнайтын жаңағы бишілер, солар жаңағы осы азаматтарға үш жарым жылдан жаңағы бас бостандығынан айырып қазір осында қинап жатыр. Сондықтан біз осы жаңағы құжаттарымызға бүгін арқамызды көрсетеміз деп отырмыз. Құдай қаласа